мемлекет жана қоғам қайраткері, үш мемлекетте халық комиссары істеген, қазіргі айтсақ министр ғой енді. Тәжікстанда қаржы комиссары болып, Өзбекстанда 1930-33 жылдары халық ағарту комиссары болып, одан кейін Қазақстанға келіп 1933-1937 жылдары тұтқындалғанға дейін халық ағарту комиссары болып істеген, мәдениет комитетін қоса басқарған, қазақтың мәдениетін танытқан, қазақтың ұлт екенін, осындай мәдениеті бар, өнері бар, рухы мықты ұлт екенін танытқан темірбек жүрген. 1936 жылғы жаңағы Мәскеудегі қазақ әдебиеті мен мәдениетін онкүндігін өткізген жүргеніп, мына қазақ мемлекеттік ұлттық университетін салғызған жүргеніп, қазақ политехникалық институтын, қазіргі техникалық университетін салғызған жүргеніп, қазір Абай атындағы опера балет театрының жобасын алып келіп, іргетасын қалатқан жүргеніп, сол жүрген қоғамдық қордың төрағасымын. Мен негізі көтерген мәселем осындай алаш арыстарының, мемлекет жана қоғам қайраткерлерінің құрбан болған, ақталғанына 60 жылдан асты. Тәуелсіз мемлекет болғанымызға 27 жылдан асты. Соған қарамастан, солардың атылған жері белгілі, қапқа салынып апарып көмілген жері белгілі. Сырт жерде жатқан жоқ, Қазақстан жерінде жатыр. Қазақстан жерінде жатыр. Осы уақытқа дейін солардың денелері алынып, қайтадан жер қойнына тапсырылып рәсімделген жоқ. Ол айтып отқан себебім, олардың бісмілләсінде айтылған жоқ, 10 метр ақтық бұйырған жоқ, жаназасы да шыққан жоқ. Сондықтан кәдімгі кеше Ұлы Отан соғысында, кешегі екінші дүниежүзілік соғыста опат болған жауынгерлер, орманда қалған, батпақта қалған, жаңағы теңізге батып кеткен, окопта қалған жауынгерлердің сүйектері ыждағаттылықпен жиналып, жер қойнына тапсырылып, үлкен жаңағы пантеон орнатып, мәрмәр тасқа есімдерін қашап жазып, әртүрлі сайттар ашып, солардың бауырлары, туған туысқандар іздеп барып, әркім өз ділінде тағзым етуге, бағыштауға, оларды рухы шат болсын деп, жаңағыдай тағзым етуге мүмкіндік жасап отыр. Біз Қазақстан соны жасаған жоқпыз. Біз соны жасауымыз керек. Олар жерленген жоқ, олар көмілді. Сондықтан 1937-38 жыл бүкіл Қазақстанның аспанын қара түнек бұлт торлап тұр. Бүкіл қазақ отбасында қайғы болмаған, қасірет шекпеген отбасы жоқ. Темірбек сынды, Ұзақбай Құлымбетов сынды, Сұлтанбек Қожанов сынды азаматтарынан арыстарын айырыла отырып, бір ана, бір жар, бір қызы, соны көкірегін қарсы айырып, шашын жайып жіберіп, жоқтай алған жоқ, дауыс шығарып, жоқтай алған жоқ. Міне, соны жоқтайтын мүмкіндікті, тағзым ететін мүмкіндік жасау біз үкіметтің міндеті. Оған жалғыз ғана бір әділет қоғамы, болмаса мына арыс қоғамы, бір Алматы облысының мүмкіндігіндегі жұмыс емес. Оған үкімет қаулы шығару керек, барлық облыс оған жұмылдырту керек, мәдениет министрлігі жұмылу керек. Сонда ғана осы жұмыс меніңше атқарылады деп ойлаймын. Рухы шат болған. Мына Рахымжан Отарбаевтың нарком жүргенптің спектакль жазғыздым. Соны 3 облыста қойғыздым. Тағы 4-ші облыста қойғызам деп жүрмін. Рахымжан Отарбаев соны көк тиын пұл сұрамай, Темірбектің рухы үшін мен жазып беремін деп жазып берді. Ол жаңа қазақ хандығының 550 жылы қарсаңында алаш тарихын ақиқаты деген жабық бәйгеде жаңағы нарком жүргенптің спектакльдің сценарий бірінші орын алды. Соны 3 облыста қойғыздық. Міне сонда Рахымжан Отарбаев Темірбектің аузына Фирдауси заманынан жетті деген мынандай сөз аузына салады. Бұл негізінен Румидің сөзі екен. Қаншама адам көрдім, үстінде киімі жоқ. Қаншама киім көрдім, ішінде адам жоқ дейді. Жартыкеш, ішінде киімі бар да, ішінде адам жоқ. Жартыкеш заманды өткіздік. Астана салдық, Батыс Қытай, Батыс Еуропа жолын салдық. Кемелденген қоғам құрдық деп отырмыз. Кемелденгенімізді дәлелдейік, кемеге іс атқарайық. Осы жұмыс орындалу керек. Барлық қорлар мені қолдау керек. Сонда ғана Қазақстаннан қолдау болса, осы жұмыс іске асады деген ойдамын.